Армыстар ардақтағайын эфирде қортынды жаңалықтар студияда Гүлназ Қаукен. Бүгінгі хабарымыздың басты жаңалықтарынан тоқталып өтсек. Семейде туризмді дамыту бойынша сектор құрылады. Оған бұрынғы мемлекеттік қызметкерлер қабылданбайды. Невада Семей халықаралық қозғалысына 30 жыл. Осыған орай Семейде шара өтті. Бірінші ақпан халықаралық орамал күні. Мерекені түрлі ұлт өкілдері атап өтті. Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің технопарктері бірігіп жұмыс істеу туралы декларацияға қол қойды. Құжатты Астана Хаб халықаралық технопаркі, Ресейдің Сколково қоры, Қырғызстанның жоғарғы технологиялар паркі, Арменияның кәсіпорындар инкубаторы қорының өкілдері мақұлдады. Тараптардың мақсаты елдер арасындағы технологиялық алшақтықты қысқарту. Алматыда бас қосқан Евразиялық экономикалық одақтың үкімет басшылары цифрландыру мәселелерін жан-жақты талқылады. Тілші Амангелді Сейтханның материалы. Алқалы жиында технологиялық индустрия саласындағы әлемдік сарапшылар Евразия инновациялық экожүйесінің даму тетіктерін талқылады. Мәселен, алдағы уақытта бірлескен инновациялық жобалар құрылмақшы. Сондай-ақ стартап компаниялар мен IT саласына жас мамандарды даярлау ісілгерлеп, оларға қолдау көрсетіледі. Біз адамдарға цифрлық ортаға қалай инвестиция салу керек екендігін үйретуіміз керек. Міндетіміз осы процеске шеттен қатысушылар тартып, клиенттер базасын кеңейту. Себебі технологиялық парктерді біріктіріп, олардың тек ел ішіндегі емес аймақтарда орналасқан парктермен көп жұмыс істеуіне мүмкіндік берген жөн. Өндірістік интернет, жасанды интеллект, ортақ мәліметтер базасы, медицинадағы блокчейн технологиялары, ауыл шаруашылығы, логистика саласында көптеген мәселелер бар. Сондықтан тиімді жұмыс істеу үшін іргелі ғылым мен білімді, стартаперлермен ірі компанияларды капиталды біріктіру өте маңызды. Үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев сапалы маман даярлау үшін Астанада жаңа IT университет ашылатындығын мәлімдеді. Премьер-министрдің айтуынша, қазір Қазақстанда мемлекеттік қызметтердің 60% электронды үкімет порталы арқылы іске асып келеді. Ал биыл бұл көрсеткішті 80%-ға жеткізу міндеті тұр. Сонымен қатар ЕГОВ-тан мобильді үкіметке көшу жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Негізінде жобалар көп, қазіргі таңда нарықтың енді бұл жобаларға өте белсенді болысып жатыр. Көмектесіп жатыр. Қазіргі таңда екі ірі заң қабылданды. Елбасымыздың қолдауымен қол қойылып, бұл венчурлық қаржылар нарықтайтын заң және осы стартаптарға негізделген салықты төмендету негізіне арналған заң қойылды. Форумда Евразиялық экономикалық одаққа қатысушы елдердің технопарктерін интеграциялау туралы меморандумға қол қойылды. Инновационный процесс в наших странах. Қазір одақ аясында тауар мен қызмет түрлері еркін іске асып жатыр. Енді тиімді жобаларға басымдық беретін уақыт жетті. Бізді қазақстандық новаторлардың пайдалы қазбаларды өндіру саласындағы жобалары қызықтырды. Үлкен мәліметтер базасы қаржы жүйесіндегі төлемдерді бақылауға, қаржылық құқық бұзушылықты болдырмауға мүмкіндік береді. Ауыл шаруашылығы саласында түрлі дәнді дақылдарды өсіру мен будандастыру саласында да өте қызықты жобалар бар екен. Жиында шағын және орта бизнесті цифрландыру мәселесі қызу талқыланды. Сарапшылар шығындарды қысқартып, өнімділікті арттыратын сауда логистикалық платформаларды құруды ұсынды. В электронной коммерции, я считаю. Бүгінде әлемнің кез келген нүктесінде тұрып ақ, өз тауарыңызды қалаған жерге сата аласыз. Бұл өте тез дамып келе жатқан сала. Электронды коммерцияның жалпы айналымы соңғы 3 жылда 3 триллион доллардан асқан. Мысалы, тек біздің платформаның өзін 50 мемлекет пайдаланады. Оның 10% отандық компаниялар мен жеке кәсіпкерлер. Яғни, отандық бизнесте сандық технология жоғары деңгейде қолданылады. Бірақ әлі де дамытуымыз керек. Тек тауарды сату емес, қызмет көрсетумен де айналысуға болады. Қазақстан үшін осы жағы тиімді. Астана Хаб халықаралық технологиялық паркіндегі стартаптардың көпшілігі интернет саудаға бағытталған. Өйткені отандық кәсіпкерлер өндірістерін автоматтандыруға ұмтылып отыр. Сондықтан жаһандану дәуіріндегі цифрландыруға арналған ауқымды шараның елімізге тигізер пайдасы зор, дейді сарапшылар. Амангел Сейтхан, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматыда Евразиялық үкіметаралық кеңесінің кезекті отырысы өтті. Оған одаққа мүше мемлекеттердің премьер-министрлері қатысты. Жиында экономикалық өзара іс-қимылдың түйткілдеріне қатысты 15 мәселе қаралды. Қатысушылар одақтағы жұмыс бағыттарын айқындап, сауда экономикалық әріптестік пен мемлекеттер арасындағы өзара сауда-саттықты кеңейту жолдарын талқылады. Сонымен қатар кездесуде бірнеше жыл бойы жүзеге асырылған кеме қатынасы арқылы жүк тасымалдау туралы келісімге қол қойылды. Бұл келісім Евразиялық экономикалық одақ
нарықтың шарттарына сәйкес әзірленген және бірыңғай көлік кеңістігін қалыптастыруға бағытталған. Осылайша су жолы арқылы көлік қызметтерінің ортақ нарығын құру көзделіп отыр. Знаменка ауылы Көкентау болып өзгертілді. Естеріңізге сала кетсек, Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімовтың халық алдында есеп беру кездесулері ауылдық округтерден басталған болатын. Қала басшысының халықпен жүздесуі Знаменка ауылдық округінде өтті. Жиын барысында ауыл әкімі Әбусана Бағдаулетұлы биылдан бастап Знаменка ауылының Көкентау болып аталатындығын жеткізді. Семейде туризмді дамыту бойынша сектор құрылады. Естеріңізге сала кетейік, таяуда елбасы Ақордада облыс әкімін қабылдаған аймақта туризмді дамыту керектігін тапсырған болатын. Осыған орай қала әкімшілігі жанынан ішкі туризмді дамыту бойынша сектор құрылып, үш адамнан тұратын штат бекітілмек. Оған бұрынғы мемлекеттік қызметкерлер алынбайды. Қала әкімі Ермак Сәлімовтің айтуынша, секторда туристік салада еңбек етіп жүрген адамдар қызмет етуі тиіс. Семейде 20-дан астам туристік фирмалар жұмыс жасайды. Олар әкімшілік жанынан арнайы орган құру туралы ұсынысты бірден қолдады. Бірқатары жаңа ведомство штатына кіруге ниет білдірді. Айтуларынша, бұл салада мәселелер көп және оларды бірлесіп шешу керек. Олардың сөзіне қарағанда, Семей өңірі қазақстандықтармен қатар шетелдіктерді де қызықтырады. Туристерді тарту үшін қалада келушілерге мәдени қызмет көрсетуді жақсарту бойынша оқыту семинарларын өткізу керек дейді. Шығыс Қазақстан облысы бойынша туристер қауымдастығының директоры Серік Жүнісов. Ол бұл тұрғыда әуежай, темір жол бекетімен автобекет, қонақ үйлермен мейрамхана әкімгерлерін, полиция мен музей қызметкерлерін, яғни туристермен қарым қатынаста болатындардың барлығын оқыту үшін Татарстаннан мамандарды шақырту керек деген ұсыныс жасады. Бұдан басқа турфирмалардың өкілдері қосымша туристік бағыттар жасауды ұсынды. Ол үшін жұмыс тобын құрып, өлкетанушылар мен музей қызметкерлерін жұмылдыра отырып, бірнеше кездесулер өткізу керек. Белгілі болғандай, бүгінде қала қонақтарының басым бөлігі көне ғимараттар қызықтырады. Олардың қатарында жүздеген жылдық тарихы бар көпестер үйлері, бұрынғы Завет институты мен су жинағыш мұнаралар бар. Семей қалалық полиция басқармасы бастығының жаңа орынбасарлар тағайындалды. Полиция подполковнигі Әлібек Бағдатов бастықтың бірінші орынбасары болды. Ол әр жылдары есірткі бизнесмен және ұйымдасқан қылмыспен күрес бойынша жедел уәкіл, уақытша ұстау изоляторының, орталық полиция бөлімінің және Курчатов қалалық полиция бөлімінің бастығы болған. Полиция басқармасы бастығының кадр бойынша орынбасары қызметіне полиция подполковнигі Шалқар Қанағатов тағайындалды. Ол әр жылдары жол милициясының инспекторы, кезекші бөлімнің аға инспекторы, арнайы взводтың командирі болып қызмет атқарды. Кейіннен жол патрульдік полициясы батальонының командирі болды. 2015 жылдың мамыр айынан әкімшілік полиция бөлімі бастығының орынбасары қызметін атқарды. Кірістер туралы декларацияны балаларды тапсыратын болады. Бұл ретте кәмелеттік жасқа толмаған баланың кірісі мен мүлкі туралы ақпаратты оның заңды өкілдерінің бірі хабарлауы керек. Бұны бала 18 жасқа дейінгі есептік салық мерзімі кезінде кіріс алған жағдайда және Қазақстан Республикасы аумағынан тысқары жағдайда тапсыру шарт. Банктер мен мекемелерде мемлекет тарапынан берілетін атаулы әлеуметтік көмек, жәрдемақы, өтемақы, шәкіртақы мен банктер мен ұйымдардағы салымдар бойынша сыйақылар және бюджет қаржысы есебінен төленетін жинақтаушы білім салымдары бойынша мемлекеттік сыйақылар кіріске жатпайды. Бұдан бөлек декларацияда заңды өкіл баланың мемлекеттік тіркеуге тиесілі сатып алған немесе қайтарымсыз алған мүлкін, сондай-ақ тұрғын үй құрылысындағы, оның ішінде шетелдегі үлесін хабарлауы тиіс. Сондай-ақ балаға тиесілі отандық және шетелдік банктер шоттарындағы қаржы мөлшері көрсетілуі керек. Мүлкі, жері, көліктері жоқ кәмелеттік жасқа толмағандар декларацияның қысқа үлгісін толтырады. Естеріңізге сала кетейік, 2020 жылдың 1 қаңтарынан еліміздің тұрғындары барлық кірістері мен мүліктерін ресми мәлімдеулері тиіс. Невада Семей антиядролық қозғалысының 30 жылдығына орай семейліктер ядролық қарусыз әлем үшін атты дөңгелек үстел ұйымдастырды. Бұл жанұя орталығы қоғамдық қорының ұйымдастыруымен қолға алынған алғашқы шара. Оған қала әкімінің орынбасары Надежда Шарова, ішкі саясат бөлімінің жетекшісі Нұржан Есенжолов, қоғамдық кеңестің мүшелерімен жастар қатысты. Бас қосуда ядролық сынақ полигонының тарихы мен салдары жайлы сөз қозғалды. Бүгінде 1992 жылы қабылданған Семей ядролық сынақ полигонындағы сынақтардан зардап шеккен азаматтарды әлеуметтік қорғау туралы Қазақстан Республикасының заңы бар. Жиында қоғам белсенділері оған түзетулер мен толықтырулар енгізуге қатысты ұсыныстарын айтты. Бұл мәселені қаңтарда жанұя орталығы қоғамдық қорының президенті парламентте көтерген.
Законы медстрахования вступают в силу. Міндетті медициналық сақтандыру заңы күшіне енуде. Бұл тұрғыда біз аталмыш қаржы ядралық сынақ полигонынан зардап шеккен адамдар тарапынан емес, бюджет есебінен төленсе деген ұсыныс жасадық. Сонымен қатар экологиялық үстемақы зардап шеккендердің барлығына бірдей берілсе. Себебі бүгінде біреу алса, екінші біреуге төленбейді. Бұдан бөлек біздің институт зардап шегушілерді экологиялық қауіпті аймақтар бойынша емес, жекелеген сәулеге шалдығу мөлшері бойынша есептесе деген ұсыныспен шыққан болатын. Тарихта өшпес із қалдырған Семей ядралық сынақ полигонынан миллиондаған адам зардап шекті. Қазақстан аумағындағы алғашқы жарылыс 1949 жылы 29 тамызда жүргізілген болатын. Жарылыстың қуаты 22 килотоннан құраған. Дәл осы күннен Семей ядралық сынақ полигонының 40 жылдық тарихы басталған еді. 456 ядралық жарылыстың 116-сы жер үстінде жүргізілсе, 340 жарылыс жер астында жүргізілген. 30 жыл бұрын сынақтарды тоқтатуға қарсы Невада Семей анти ядрал қозғалысы құрылған болатын. Еженедельно происходили взрывы. Жарылыстар апта сайын жүргізілді. Сол уақытта бізді үнемі далаға шығаратын. Кейіннен далаға емес, керісінше жарылыс кезінде жасырыну керектігін білдік. Бұған қарамастан сынақтар жалғаса берді. Осылайша 30 жыл бұрын президентіміздің бастамасымен ядралық сынақ полигоны жабылды. Облыста бұл ауқымды жұмысты облыстық партия комитетінің хатшысы болған Кешірім Бостаев басқарған болатын. Бүгінде сол кісіге деген алғысымыз шексіз. Заңға қарадым. Құтсонға қарағанда мұнда Семей де бар, сосын Арал мәселелері бар. Соны түгелін келтіріп, енді әлеуметтік жадыға келгенде Қызылорда облысының 9 ауданы бар екен. Соны 2 ауданына 50%-дан күнделікті осы күнге дейін төліп отыр. Қалған ауданы 30%-дан. Ал енді Семей бір рет берді де, сонымен тоқтатты. Міне осы күнге дейін сондай. Әлі күнге дейін ауылдардың жерлерінде, жер мәселесінде тағы да басқа да мәселелер жағынан бұл ядролық полигон әлі күнге дейін зерттеліп, ғылыми тәжірибелерден өтуде. Менің ең бірінші қалайтын бұндай кездесулер жиі болып отырса, яғни бұндай үлкен ауқымды мәселелерді жиі қозғап отырса, сол кезде жастарымыз өткен тарихының қандай болғанын, қазақ халқы болашақ үшін не істегенін, тағы да басқа да қандай қиыншылықпен келгенін барлығын жастарымыз біліп, өзінің ойларына соны саналарына жинай алады деп ойлаймын. Жанұя орталығы қоғамдық қорының жетекшісі Людмила Сташкинаның айтуынша, қозғалыстың 30 жылдығына арналған шаралар алдағы уақытта қаламыздағы барлық білім беру мекемелерінде өткізіледі. Гүлнас Қаукен, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің педагогика және психология кафедрасының оқытушылары нөмірі 4-ші Балдаурен ясли балабақшасында семинар тренинг өткізді. Мектепке дейінгі мекеме қызметкерлерінің кәсіби қабілетін 4К моделі бойынша дамыту деп аталатын шара елбасы жолдауында айтылған міндеттерді орындауға бағытталған. Президенттің халыққа жолдауында ойлау негіздері, ақыл ой мен шығармашылық қабілеттер, жаңа дағдылар бала кезден қалыптасады деген болатын. Сондықтан мектепке дейінгі білім беру сапасын түбегейлі жақсарту керек. Білім беру ісінде 4К моделіне креативтілікті, сыни ойлауды, коммуникативтілікті дамытуға және командада жұмыс істей білуге басты назар аударылуда, деді елбасы. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті былтыр қараша айында қалалық білім бөлімімен жолдауда айтылған міндеттерді орындау мақсатында меморандумға қол қойды. Соның аясында оқу орнының оқытушылары балабақшаларда семинар-тренингтер өткізуде. Мақсаты мектепке дейінгі мекеме қызметкерлерінің 4К моделі бойынша білімдерін жетілдіру. Бұл модель мектепке дейінгі мекемелерге маман даярлауда қолданылатын болады. Жаңа бағыт заманауи талаптарға толық сай келеді. 4К моделі жас ұрпақты тәрбиелеуде маңызды рөл атқарады. Семинарға қаладағы 8 мектепке дейінгі мекемеден 30-ға жуық адам қатысты. Олар 4К моделі арқылы жұмыс істеудің маңызы зор екендігіне тоқталды. Осы модельға келсек, ол жаңағы бүгінгі күні заманауи тұрғыдан мектепке дейінгі мекеме педагогтарына өте қажетті, керекті 4К моделі, ол креативтік, коммуникативтік, және критикалық ойлау, және коллаборативтік модельде көрсетілген 4 қасиет, ол менің ойымша бүгінгі күні әрбір педагогқа қажетті қасиет деп ойлаймын. Шара барысында қатысушылар 4К моделінің ерекшелігі туралы талқылап, жұмыс барысында қалай қолдану керектігін тәжірибе жүзінде көрсетті.
Қазақ инновациялық гуманитарлық университеті осында ерекше семинар өткізіп отырғанына қуаныштымыз. Біз осы 4К модельдің қолдаймыз. Және бұны жұмыс барысында іске асыруға тырысамыз. Бүгінгі семинар тренингтен көптеген өзімізге қажетті өзіміздің тәжірибемізде қолданатындай қызықты ойлар мен пікірлер алмасамыз деп бүгін ізденіспен келіп отырмыз. Айта кетерлігі, мұндай семинар бұл күні Юнус шағын ауданындағы мектепке дейінгі мекемеде де ұйымдастырылды. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті шараны өзге де балабақшаларда өткізуді жалғастыра бермек. Арсқұм Адвасова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Қаламызда ақын, ғұлама ойшыл, қоғам қайраткері Шәкәрім Құдайбердіұлының өмірі мен шығармашылығына арналған «Мы тұлғаның тағдыры» атты байқау өтті. Абайдың Жидебай Бөрілі қорық музейінде ұйымдастырылған шараға семейліктермен қатар аудандардан келген 31 сайыскер қатысты. Шығармашылық сынның басты мақсаты Абайдың ақын шәкірті, жазушы, тарихшы, озық аудырмашы, философ, сазгер Шәкәрім Құдайбердіұлының өмірін, мұрасын жасөспірімдер арасында насихаттау. «Мы тұлғаның тағдыры» атты сайыс жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Биыл оған Семей мен оған қарасты аудандардан келген 31 адам қатысты. Қатысушылар саны көбейіп келе жатыр. Сонымен қатар біздің тек қана қала мектептер емес, сонымен қатар қала маңындағы ауылдардан да қатысушылар ниет білдіріп осы сайысқа қатысып жатыр. Біздің бұл білім бөлімімен бірлесе өткізген сайыстарымыздың шәкірттерге біздің болашағымызға деген бір үлкен артқан үмітіміз. «Мы тұлғаның тағдыры» сайысы 3 бөлімді қамтыды. Алғашқы бөлімде сайыскерлер үй тапсырмасы ретінде Шәкәрім Құдайбердіұлының өмірі мен шығармашылығынан өнер көрсетті. Екінші бөлімде сауалдарға жауап беріп, рухани танымдық білімдерін ортаға салса, соңғысында ақын өлеңдерін жатқа оқыды. «Қазақта бастан деген бір ырым бар. Мал сойып, жастар ойнап бір жиылар. Қалқаман бастан қыл деп қызға келді. Азар болса бір тоқты шығын шығар». Ең біріншіден бұл сайысқа қатысуыма сынып қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі өзінің септігін тигізді. Және бұл сайысқа дайындап барлық жағдайды және жол көрсеткен сол кісі болды. Бұл жобаға қатысуымның бірінші себебі өзіміздің төл өнеріміз, осы көркемсөз өнерін ары қарай жетілдіру мақсатында. Басында қобалжу болған, одан сахнаны көргеннен кейін ба қобалжудың барлығы ұмытылып жақсы ойнап шықтым деп ойлаймын. Сайыс қорытындысы бойынша бірінші орынды Жарқын орта мектебінің оқушысы Еркежан Мотышева жеңіп алды. Екінші орынды Знаменка орта мектебінің оқушысы Ернат Файзулаев иеленсе, нөмірі 49-шы мектеп оқушысы Назыма Мінгелді үшінші орынға қол жеткізді. Сондай-ақ өнерімен көзге түскен нөмірі 23-шы мектеп оқушылары көрермен көзайымы арнайы жүлдесіне ие болды. Жүлдегерлермен қатысушыларға сыйлықтар мен алғыс хаттар табысталды. Гүлназ Қаукен, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Бірінші ақпан халықаралық орамал күні. Осыған орай зағып және көзі нашар көретін жандарға арналған Шамшырақ клубы мен сыйға тартқан орамалатты шара өткізді. Бұл ұлтаралық келісімді нығайтып, рухани құндылықтарды насихаттауға бағытталған. 2014 жылы Нью-Йорк тұрғыны орамал күнін атап өту туралы тұңғыш рет бастама көтереді. Бой жеткеннің бұл ұсынысы былтыр қолдау тапты. Биыл әлемнің 116 елінде орамал күнін атап өтуде. Бұл шарадан зағип және көздерін нашар көретін адамдардың клубы да шет қалған жоқ. Оған түрлі ұлт өкілдері қатысты. Ұйымдастырушылар мерекені рухани құндылықтарды насихаттап, ұлтаралық келісімді нығайтуға арнады. Мына тақырып халықты қызықтырып, міне залда көріп отырсыздар, халықтар жиналып отыр. Бәрі орын иықтарына орамал жамылып келген. Аға жерлеріміз ақ кимешектерін киіп берген. Сондықтан бұл салт дәстүрдің дәріптеу деп ойлаймын. Шара барысында клуб мүшелері сахналандырылған көріністер қойып, ұлттық дәстүрлер туралы айтып берді. Мерекеге кейбір қонақтар өздері тоққан шәлілерін тағып келді. Олар оның әдемі сыйлық екенін айтады. Платкиты вяжутся не только руками. Шәлілер тек қолмен ғана тоқылмайды. Мынаған қараңыз, қандай әдемі. Бұл қолмен тоқылған. Машинамен де тоқылады. Ол жылы әрі әдемі көрінеді. Біз мұндай мейрамға бірінші рет жиналып тұрмыз. Келгендердің барлығы қызығушылық танытып жатыр. Работали на поле в платках.
Бұрын үнемі орамал тағып жүретін. Егіс алқабында жұмыс істесе де, ас әзірлесе де, әйел адамдардың басынан орамал түспеген. Яғни жазда ыстықтан, күн салқын кезде суықтан қорғайтын. Мерекеде мен сыйға тартқан орамал және көпшілікке танымал басқа да әндер шырқалды. Сондай-ақ көркем шығармалардан үзінділер оқылды. Шара соңында клубтың жаңа мүшелеріне орамалдар сыйға тартылды. Рыскүл Мадвасова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Семейде жастар жылына орай концерт өтті. Шара татар өнер мектебінің қолғалуымен ұйымдастырылған. Шығармашылық кеш барысында көрермендер назарына ел мен жер, патриотизм тақырыбындағы туындылар ұсынылды. Қазақстанның болашағы жігерлі жастардың біліміне, олардың қажыр қайраты мен отанға деген сүйіспеншілігіне байланысты. Қазіргі таңда өскелең ұрпақтың әлеуетін белсенді жүзеге асырып, мүмкіндіктерін барынша пайдалануға және заманауи білім алып, күннен күнге шыңдала түсулеріне барлық жағдай жасалуда, деді елбасы жастар жылының салтанатты ашылуында. Атаулы күнге орай қаламыздағы татар өнер мектебінің тәрбиеленушілері алғашқылардың бірі болып шығармашылық кеш өткізді. Жастар жылына арналған концерт Федор Достоевский атындағы музейде ұйымдастырылды. Оған жастармен қатар аға буын өкілдері де қатысты. Бабушки поют сегодня песни те, которые они мали. Әжелер бала кездерінде өз әжелерінен естіген әндерді шырқайды. Олармен бірге балалар да шараға қатысуда. Енді олардың да есіне бұл шақтың сақталары сөзсіз. Мұның өзіндік тәрбиесі мол. Концертті отанымызға, егеменді еліміз Қазақстанға арнаймыз. Бұл татар өнер мектебінің биылғы жылға алғашқы концерті. Шараны туған қалам Семейім атты шығармашылық кештер топтамасына жатқызуға болады. Вокалмен түрлі музыкалық аспаптарда ойнауды үйреніп жүрген мектеп тәрбиеленушілері концерт барысында өнерлерін ортаға салды. Осы мектепте 6 жасымнан оқимын, вокалға қатысамын, скрипкада ойнаймын, 8 жасымнан биге барамын. Менің тек мектеп атынан ғана емес, қаламыздың атынан да байқауларға қатысқым келеді. Мен ән айтамын, билеймін, вокалға қатысамын. Жетіге толған кезде фортепианоға барам. Айта кетерлігі, концертте тек қана балаларға арналған жергілікті ақын-композиторлардың туған елмен жерге деген сүйіспеншілік, патриотизм тақырыбындағы әндері қазақ-орыс-татар тілдерінде орындалды. Көрермендер жас өнерпаздардың өнерлеріне ықыласпен қол соғып қолдау білдірді. Эльмира Жүсінбекқызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Қаланы көгалдандыру және көріктендіру мекемесі ескі автокөлік көпірінің уақытша жабылатындығын ескертеді. Нысанда ақпанның 2-сі күні таңертеңгі сағат 8-ден 16:00-ге дейін жолдың жүру бөлігі мен жаяу жүргіншілер жолын тазарту жұмыстары жүргізіледі. Және соңғы ақпарат, Қазгидрометтің хабарлауынша 2-ші ақпан күні аймағымызда ауа температурасы түнде 28-33, кей жерлерде 42 градусқа дейін төмендейді деп болжанады. Қалалық төтенше жағдайлар жөніндегі басқарма қалалықтар мен қала тұрғындарынан қолайсыз ауа райы жағдайында қауіпсіздік шараларын сақтауды сұрайды. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.